Сәлем, сәлем достар. Достар, біз сіздермен жолықпағалы, видео түсірмегелі біраз болды, иә, негізі, иә, Айшат, иә? Я, достар, біз бүгін сол сіздерге не алғанымызды көрсетейік деп видео түсіріп жатырмыз. Иә, достар, біздің Айшат және Аймара деген каналымыз бар екен. Білесіздер, иә? Сол каналға бізге лайк басып, подписаться етіп, күшті комментарийларды жазып өтіңіздер, достар. Қоңырауды баспаңыздар. Достар, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Мынау Айшат, ұмытып қалмаған шығарсыздар. Аймара және мен мамасы. Достар, біз кеше Аймараға мынандай күшті ойыншық алдық. Әдемі, иә? Күшті ма? Мен мынандай ойыншық алған, иә? Иә, мынаның шашын бәрін быт-шытын шығарып тастаған ғой. Бұларға алып берсең, ойыншықты бір-ақ көндіреді дейді. Мынандай әдемі қоян бар. Ку-ку-ку-ку-ку дейді. Ей, біреу терезеден ұрып тұр, иә? Достар, біреу есікті тоқылдатып жатыр. Кім деп ойлайсың? Қайтадан басталды ма? Бір видео түсірейін десең, өстіп тыныштық бермейді ғой, әйтеуір. Кеш болса болды, біреу тоқылдатады. Қой тұршы, тағы тоқылдатамын екен, тыныш естіп отырайықшы. Тоқылдатты тағы, достар. Мен барып көріп келейін ба? Давай, мен барып көріп келейін. Сендер отыра тұрыңдар, иә? Достар, мен қазір қорқамын, барып жалғыз өзім камераны алып шығамын. Қасыңызға барайын да қорқамыз. Білмеймін қазір. Жоқ, сендер отыра беріңдерші. Кім екенін мен барып тез көріп келейін. Қазір, достар, мен кім екенін көріп келейін. Сосын айтатын боламын сіздерге, иә? Достар, есікті біреу ұрып тұр. Мен қазір барып көремін кім екенін. Қазір терезеден көрсетемін сіздерге. Достар, терезені ашуға қорқып тұрмын есікті. Жақтан көріп жатырмын енді кім бар екен. Ешкім жоқ сияқты, мынау немене бәле қалай көрінеді? Есіктің алдында ешкім жоқ сияқты. Өлә. Айшат, мына жаққа біреу сумка іліп қойыпты. Анау немене? Бір нәрсе іліп кетіпті есіктің алдына. Өлә, достар, көріп тұрсыңдар ма? Ешкім жоқ па кәне есік жақта? Ешкім жоқ па? Жоқ, ешкім. Жай, жай, жай. Көріп қоймасын басыңды. Ашып көрейін ба? Иә. Жай, достар, қазір есікті ашып көреміз. Ала, достар. Короче, мына жаққа біреу бір нәрсе іліп қойған ғой, қарасаңдаршы. Қане? О, міне. Саған бір нәрсе алып кірейін ба, алмай ақ қояйын ба? Достар, короче, есіктің алдына қойып қойған ғой. Алып кірсем ба, алып кірмесем ба деп қорқып тұрмын. Не болса да алып алайын. Бісміллә. Достар, ой, анау не? Бір сумка, короче. Қазір көрсетемін ішке апарып. Достар, короче, мынандай сумка таптық. Міне, мынандай сумка. Қандай сумка деп ойлайсың? Білмеймін, аты. Көрмей ақ қоямыз ба? Қане, бері қарашы, көрсетші. Аты не? Не бар ішінде? Құлағын қарсы. Куроми деп жазып қойыпты. Қане? Куроми. Куроми деп жазылып тұр. Куроми деген сендердің көретін мультфильмдерің емес пе еді? Иә. Иә? Иә, кім тастап кеткен? Саған білмеймін. Қаш көрейік. Абайла, қане іші көріне ма, чё-то? Мә деп шығып кетті. Ба, немене бәрі? Мына құлағы ғой көрінбейді. Бір нәрсе зиянды нәрсе болып тұрмасын сендерге. Қане? Жылтырағы бар еще. Иә, жылтырағы бар. Көр, мына ойыншық бар, бұл бәле ғой. Мынандайды алуға болмайды. Негізі даладан тастап кеткенді. Не істейміз енді, ашып көреміз, а? Давай ашып көрші, давай отырып. Ашып көр. Достар, біз мынаның ішін, короче, ашып көрейін деп жатырық. Не шықты? Кім тастап кетті деп ойлайсың? Қасына ешнәрсе жазбаған, иә? Есікті тоқылдатты да. Ей, ойла, жаман. Зомбидің қыздар емес па сендер сияқты? Сондай болса не істейсің? Иә, маньяк бар, маньяктар тасып кеткен ба? Мына мысалы үшін үлкен адам ойнамайды ғой, иә? Иә. Үлкен адам сумкасы деп ойлайсың ба, кішкентай адамдікі деп ойлайсың ба? Үлкен адамдікі деп ойлайсың ба? Иә. Кішкентай адамдікі сияқты. Мынандай, мысалы, мен үлкенмін ғой. Мынандай сумка ұстамаймын мен мысалы үшінге. Иә, ана әпше жасайды. Қандай бетке ашшы. Шашсаңыз. Ішіне бір нәрсе шашылды. Ана. Ай, немене мынау? Жылтырақ. Ой, бекер шашып қойдық. Айттым, абайлап аш дедім. Ойбай, жерге тастадың ба енді? Танымайтын нәрсені алып шашуға болмайды ғой, Айшат. Айттым ғой саған. Мынандай немене, достар? Лак. Аба, тырнақтың заттары, кілең. Мынандай бір нәрселер, іші тола. Мәссаған. Аймара, не деп ойлайсың? Не бұл? Білмеймін ғой. Қолыма жабысып қалды. Апарып тастайықшы орнына. Иә. Иә? Иә, жинап алайық. Ола, асты алынады екен. Е, Немене? ол деп істейді ғой. Бетке жағатын ба? Айттым ғой, кішкентай адамдардың ойнайтын ғой. Цыганның қыздары емес пе екен? Цыган? Достар, не істейік, сендерге де осындай әкеліп тастайтындар бар ма еді? Енді не істейміз? Ужас. Достар, короче, қорқып жатырық біз, не істейтінімізді білмейміз. Мынаның ашуын ашып алдық енді. Мәссаған. Не істейміз? Апарып тастаймыз да есіктің алдына? Иә. Қорқып тұрмын что-то. Сен апарып тасташы бар. Апарып тастайсың ба? Аймара, сен апарып тастайсың ба? Апарасың ба? Иә. Қорықпайсың ба сен? Қорққан шығар. Мәссаған. Алып кетесің шығар. А? Алып кетесің шығар, ұрлап, байлап. Ал мына не істейміз енді? Білмейміз. Апарып тастайық біреудің заты ғой. Салшы ана біреулердің бәрін. Тез тез салшы ішіне. Сал. Артымыздан аңдыса не істейміз енді? Тағы да. Бол, сал тез. Магазинге барып келеді десең, аңдыса. Сала алмай жатырмын. Сал, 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 сал тез. Ана бір жылтырақтарын салып таста. Иә. Алмай ақ қояйық біреу зат. Бекер алдық негізі ше. Иә. Қандай мақсатта қойып кеткенін білмейміз, соны дұрыс па? Иә. Сал. Қорқып жатырмын Ішінде жаман. камера жоқ, иә? Иә. Бұл ананы сал, тез, тез, тез. Достар, қорқып тұрмыз. Мен жаман қорқып жатырмын. Есікті тағы біреу тоқтатты. Кім? Есікті біреу тоқылдатты. Өлі, шығып көреміз ба? Иә. Достар, тағы біреу есікті тоқылдатып жатыр, короче. Мына шығып көреміз, а? Достар, кім болады деп ойлайсыңдар? Мынандай бір нәрсе әкеліп тастапты, енді көреміз дейді. Тағы бір нәрсе әкеліп тұрса не істейміз? Давайте тез жина, мынаны апарып есіктің алдына лақтырып жіберейік, иә? Бір адам кемпір емес пе келіп тұрған? Білмеймін ғой. Может, жалмауыз кемпір емес па? Мә, зомби емес па, или? Иә. Мә, достар, кім деп ойлайсыңдар? Кроме ма? Тоқылдатқан? Білмеймін. Достар, короче, есікті біреу тоқылдатып тұр. Қазір мен ашпаймын. Терезеден тағы да аңдып көреміз. Кім екенін жалғасында саламыз, иә, достар, иә? Келесі видеода саламыз. Достар, біздің каналымызға лайк басыңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Пока-пока, достар. Келесі серияда түсіреміз, иә? Достар, ана Кроме емес па тоқылдап тұрған? Көреміз енді. Дә, Кроме келіп тұрмасын. Да, Кроме сумкасы ғой. Давай, пока деші достарыңа. Пока, Сосын не қыламыз? Иә, Пока. сосын келесі видеода түсіреміз.